Саламатсыздарма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 1115-чи эсебин чыгарайык. Координаталык жазыктыкта төбөлөрү А, Б жана де С нүктөлөрү болатын ABC үчбурчун салындар деген экен. Олай болсо биз мына координаталык жазыктыкка үчбурчту сызамыз. Бизге А нүктөсү -4 жана 1 деп берилипти. Эндеше белгилейбиз. 1, 2, 3, 4, x'imiz -4, y'imiz 1. Bu bizden A nüktemiz boladı. Şimdi B nüktesini belgileyken bolsaq, -2, x, y'imiz 5. X'imiz -2, y'imiz 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu bizden B nüktemiz. S nüktesini belgileyek, x'imiz 5, y'imiz 3. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 1, 1, 2, 3. Şimdi osu 3 nükteni kosamız bir-birine. A'dan B'a, B'nı S'a, jäne de A'nı S'a. Bizde osunday 3 bürüş payda boldu ya. Şimdi osu S'ğan 3 bürüşümüzde absisalar özüne katıstı simetriyalı A1, B1, S1, үш бұрышын салындар деген екен. Яғни дәл осы үш бұрыш біздің мына x түзуінің үстінде тұр я. Енді осы үш бұрышты x түзуінің астына сызамыз. A1 нүктені белгілеу үшін біз A нүктесіне қарайық. A нүктесі -4 болған, енді біз +4-ті белгілейміз мына жерге. Y-ға 1 болған, енді -1-ді белгілейміз. Осылаймын. Бұл біздің A1 нүктеміз. Енді B1 нүктені белгілеу үшін B-ға қараймыз. B-да x-іміз -2, яғни біз +2-ні белгілейміз. Y-іміз 5, енді -5-ті белгілейміз. 2, 3, 4, 5. Бұл біздің B1 нүктеміз. Енді S1 нүктені белгілейтін болсақ, бізде x 5 деп берілген. Біз -5-ті белгілейміз мына жерге. Y'imiz 3 деп берілген. Енді y-ді -3-ке белгілейміз. Бұл біздің S1 нүктеміз. Ал енді осы үшеуін қосайық. A-дан B-ға, B-мен S-ны және де A-сыны. Бізге ABC үш бұрышына симметриялы A1, B1, S1 үш бұрышын біз сыздық. Осылайсамыз ешқандай қиындығы жоқ. Назарларыңызға рахмет. Есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп коммент қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар.